2018 жылы Қазақстанда педофилдерге қатысты жаза күшейтіліп, педофилдердің химиялық кастрациясын заңды түрде бекітті. Шығыс Қазақстан облысының қылмыстық атқару жүйесі департаменті медициналық бөлімінің бастығы Рашат Мұхамедхалиев Шығыс Қазақстан облысының колонияларында химиялық кастрацияның қалай және кімге жүргізіліп жатқанын айтып берді. Химиялық кастрация бойынша алғашқы инъекцияны 19 қыркүйек 2019 жылы Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданында 8 жасар қызды зорлауға тырысқан педофилге жасадық. Оған сот үкімі бойынша 15 жыл мерзімге дейін жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтеу, сонымен қатар химиялық кастрация тағайындалған. 2018 жылы мас күйіндегі ер адам 8 жасар қызды адам жоқ жерге алып келіп, жас баланы зорламақшы болған. Алайда кішкентай қыздың айқайлаған дауысын екі ер жігіт естіп, көмекке жүгірген. Осы екі жігіттің арқасында қызды зорламақ болған ер адамның арамысы жүзеге аспаған. Олар ер адам ұстап, кішкентай қызды құтқарып қалған. Кәмелетке толмағандардың ескеруіне және азғырылуына әрекет жасаған үшін оған химиялық кастрация тағайындалып, 15 жыл бас бостандығынан айырылды. Сотталғанға 2019 жылдың қыркүйек айынан бастап химиялық кастрация жүргізіп жатырмыз. Андрокор депо препаратын сотталған әрбір 12 сайын қабылдайды. Препаратты алғаны туралы сотталған журналға өз қолын қояды. Препаратты алуға келгендегі сотталғанның іс-әрекеті қалыпты, ешбір агрессия білдірмейді, дейді Рашат Мұхамедқалиев. Сонымен қатар, жақында 11 жастағы өгей ұлын зорлап сотталған екінші педофилге де химиялық кастрация жасай бастадық. Бұл сотталғанға да сот үкімі бойынша химиялық кастрация тағайындалды. Сонымен қатар, 17 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Бұл препарат қандағы тестостерон деңгейін төмендетеді және науқастың тартылуын азайтады.